азаттық жолында жан аямай күрескен қазақ батырларының бірі Райымбек Түкеұлы. Даңқты қолбасшы өмірінің 33 жылын аттың үсті түйенің қомында өткізіп, 77 рет ауыр жарақат алған. Райымбек батыр буыны бекіп қоғанасы қата салысымен жоңғарға қарсы соғыстарға қатыса бастайды. Алғашқы жорығынан кейін 15 жасар бозбаланың әбжілдігі, мергендігімен жүрек жұтқан батырлығы ел аузына ілікті. Райымбек бастаған қол қалмақтардың ойранын шығарған жер Ойрантөбе деп аталып кеткен. Ол 1729 жылғы Аңырақай шайқасында белгілі қазақ батырлармен тізе қосып тарихи жеңіске де үлесін қосты. Райымбек Түкеұлы қалмақтармен соғысып қана қоймай сан мәрте келісім жасап мықты мәмілегер болды. 1733 жылы Бөлек батырмен бірге жоңғарға елші болып барғаны тарихтан белгілі. Райымбек көзі түрісінде аңызға айналды. Іленің суын қақ жарған қаһарман, жанарымен жауын жасқаған батыр деген теңеулер осы аңызға сүйеніп айтылған.